Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар? Назарларыңызға 75-ші сабақ. Вашему вниманию 75-й урок. Сабақтың тақырыбы шартты рай, условные наклонения. Формула условного наклонения выглядит таким образом. Она начинается со слова «егер», которое переводится на русский язык «если», но оно может присутствовать, может и отсутствовать. А главным показателем условности являются суффиксы «са», «се». Если предложение начать со слова «егер» и не использовать «са», «се», то предложение будет неправильным. Сұрағы не істесе? Вопрос условного наклонения. Что, если он сделает? Барса, если пойдет. Келсе, если придет. Қараса, если посмотрит. Здесе, если будет искать. Жіктелу, спряжение. Мен барсам, если я пойду. Сен барсаң, если ты пойдешь. Сіз барсаңыз, если вы пойдете. Ол барса, если он пойдет. Көпше түрінің жіктелуі, спряжение множественного числа. Біз қарасақ, если мы посмотрим. Сендер қарасаңдар, если вы посмотрите. Сіздер қарасаңыздар, если вы посмотрите. Олар қараса, если они посмотрят. Мысалдар, примеры. Сен барсаң, мен де барам. Если ты пойдешь, я тоже пойду. Сен баяурақ айтсаң, ол түсінеді. Если ты будешь говорить медленнее, то он поймет. Сіз айтсаңыз, ол істейді. Если вы скажете, он сделает. Ол бірдеңе істесе, жақсы істейді. Если он делает что-либо, то делает хорошо. Второй вариант этих предложений, если к ним добавить егер. Егер сен барсаң, мен де барамын. Егер сен баяурақ айтсаң, ол түсінеді. Егер сіз айтсаңыз, ол істейді. Егер ол бірдеңе істесе, жақсы істейді. Переводится точно так же. Диалог мысалдары, примеры диалогов. Сен көшеге шығасың ба? Сен шықсаң, мен де шығамын. Ты выйдешь на улицу? Если ты выйдешь, то я тоже выйду. Мына кітапты алыңыз, өкінбейсіз. Қызық болса аламын. Возьмите эту книгу, не пожалеете. Если интересное, то возьму. Сен сенбіде киноға барасың ба? Уақыт болса барамын. Ты пойдешь в субботу в кино? Если будет время, пойду. Дорогие друзья, если вам понравился урок, ставьте лайк, подпишитесь. Буду благодарна вашим комментариям.